Жақсы. Помогите! Айына екі, айына 200 ғой. Помогите, пожалуйста. Девушка, помогите. Просто анау. Артық квартираңыз жоқ па? Димаш туралы. Тағы бас. Мынау біздің комнатамыз. Міне, жақсы. Былай тұрсаң ше. Жақсы жапсыңдар ғой. Депутат қарасаң. Мынау кухня. Кухня. Мынау Кухня. Е, кухня анау, досым. Мынау тұр ғой. Бөлінген осы болды. Осы шамалы қарастырып тұра тұрмын да. Депутатқа ұқсайсың ғой. Балам, мен сен Мынау жатыр. Спальный мынау. Мынаның спальный мынау. Ей, Менікі мынау. Осыған жатамын мен. Хабарласыңдар өзім. Решаю, решаю. Жігіттер, не аламыз сонда, не? Жағдай жоқ, жігіттер. Не, өліп қалған ұқсап жатсың. Не аламыз, е? Тұрса, ей.